Ослода Нобель сыйлығының иегерлерін марапаттау салтанаты басталды. Оңтүстік Африка Республикасының бұрынғы президенті бейбітшілік бойынша Нобель иегері Нельсон Манделаның қонағасына қатысуына байланысты. Швеция мен Норвегия басшылары бұл рәсімге келе алмайды. Бұл мәртебелі марапатқа барлығы 13 үміткер лайық деп танылды. Олардың арасында химиялық қаруға тыйым салу ұйымы бар. Нобель марапатын тапсыру салтанаты осы сыйлықтың негізін салған Альфред Нобельдің қаза тапқан күні өтеді. Әр аталымның ақшалай қоры 1 миллион 200 мың долларды құрайды.